Так, құрметті қауым, қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз WebToken Profit-тің бинардың жаңа жобасы. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Қазақ тілінде жүргізетін спикер болып қалам. Бүгін 21 мамыр 2021 жыл. Осы бізге келе жатқан жаңартылған WebToken Profit деген бинардың жобасы келе жатыр. Кішкене шолып өтейін. Так, шолып өтейін. Бұл осы бинардың шығу тарихын айтатын болсақ, негізі Веко компаниямыздың жаңадан құрылған кезде, ең бастысы құрылған кезде, бірінші шілде айында 2019 жылы бұл жоба ең алғашқы қадамын басқан болатын. Осы жоба арқылы, бинар маркетинг арқылы өте жағы серіктестеріміз жақсы жүргізіп, өте үлкен табыс алған. Және бұл жоба 2021 жылға дейін, көктем айына дейін осы платформада болған болатын. Яғни жағы осы бинардың арқасында адамдар көбінесе өзінің жағы қар жағынан мәселесін шешкен. Және бұның жұмысты өте сондай күшті табыс бергендіктен бұл бізге қауымға сектестер көп кіргеннен кейін, осы біле бастағаннан кейін бұл платформа жағы өзінің несін көтер алмай деген сияқты, бұл жаңа платформаға өткізуге жағдай жасап, жаңадан тоқтатылып, сондай мәселені, сондай нені қабылдағаннан кейін жаңартылған жағы платформаға көшіп, және жаңа сайтымен басталып отырмыз. Яғни қарап тұрсақ, біз жылдан жылға өсіп, кішкентай былай жағы несімен тәйтәлданып, өзіміз өсіп келе жатқан көрсетіп отыр. Бұл проект, бұл жоба негізі математикалық, финансовалық және жағы несі ресурстарын бәрін қоса келгенде жаңа өзіміздің өсуін байланысты жаңартылған маркетинг түрінде ұсынып отыр. Бұның басталуы, несі жариялап отырған күні 26 мамыр күні 2021 жылы, мұны енді таяу келе жатыр. Бұл WebToken Profit-тің сол кездегі атымыз бойынша ең былай шыққан шулаған және күшті жобаның бірі болып есептеледі. Яғни осы проект арқылы жаңа бастамасы болған осы несінің қауымының бірінші проектісі, қысқаша айтқанда. Жаңадан келген қосылған жаңағы серіктестеріміз қосылғаннан кейін осының мүмкіндіктерін көре бастағаннан кейін администраторлар жаңа платформа көшуді шешім қабылданған болатын. Сондықтан да қазіргі таңда сайт бойынша бәрі дайын болып тұр. Тест ретінде тексеріліп жатыр. Не қазіргі таңда ең басында біздің мақсатымыз осыны таныстырып, көрсетіп, қандай жаңалықтар болып жатқан, соның бәрін біз қазіргі таңда мен тағы да серіктесім Әсел Степбаева, Еспенбетова екеуміз осы жобаны ұсынып, мүмкіндігінше түсіндіріп, бізге жеткізу бірінші мақсатымыз болып тұр. WebToken Profit-тің жағы бинар жобасы бойынша бұл негізі екі тармақтан құрылатын, яғни бинар деп
өзіңіз бей деген санынан қалатын болса, бұл екіні білдіреді, яғни екі тармақтан тұрады деген сөз. Екі тармақ жаңа сол жағында, жаңа оң жағында болатын шақырылатын серіктестер тіркелгеннен кейін екі тармаққа бөлініп кетеді. Осы екі тармағы бойынша бізде табыстарды көруге болады. Бұл осы бинарда жағы инвестор түрінде жалпы жобаға салып, мысалы қаржыларды салып, өзіңіз пайызыңызды алу мүмкіндігіңіз бар. Ал енді белсенді өздерінде команда болып, үлкен-үлкен команда өскеннен кейін, мына жерде жаңағы бинар несін қолданып, толық осы жобаның мүмкіндіктерін қолданып, жақсы-жақсы табыстарға жетуге болады. Ол әр адамның өзінің еркі болып саналады. Не инвестор түрінде, не жаңа белсенді серіктес түрінде осы активті жобаны жүргізу. Әр қайсының өзінің шешімі болады. Бұл енді бинарда қарап тұрсақ, бізде төрт тарифті бар, төрт жағы несі, төрт тарифі бар. Бірінші стандарт, премиум, екіншісі премиум, үшіншісі люкс және максимум. Әр тарифтің өзінің несі, сый ақысы, яғни пайызы бар. Мысалы, күнделікті депозитінде стандарт түрінде ашатын болса, ол 0,18% береді екен. Депозиттің жұмыс мерзімі 220 күн құрайды. Инвестиция мөлшері $100 бастап, $5000 дейін салуға болады. Бұл стандарт деген тариф. Екінші премиум. Бұдағы күнделікті депозит сыйақысы 0,9%. Бұл депозит 250 күн жұмыс істейді. Ал енді инвестиция мөлшері $5001 бастап $20000 дейін. Люкс деген тариф. Бұл 0,95% береді екен күніне. Бұның жұмыс мерзімі 280 күн. Және инвестиция мөлшері $20001 бастап $40000 дейін осы аралықтағы инвестиция. Соңғы максимум деген ең жоғарғы 1% береді күнделікті беретін сыйақы. Және депозит жұмыс мерзімі 310 күнді құрайды. Бұның инвестиция мөлшері $40001 бастап әрі қарай инвестиция салуға болады. Бұл жағынан түсінікті деп ойлаймын. Мына жерде яғни төрт тарифі бар. Өзінің әрбір күнделікті сыйақысы айырмашылығын көріп тұрсыздар. Енді ары қарай кете берейік. Бұл жерде біздің WebToken профитіндегі бинардағы қосылу век валютасымен немесе райдамен салуға болады. Инвестицияны осы екі жағы немен токендермен салуға болады. Век немесе райда. Екіншіден, пайда бұл пайда доллармен төлінеді. Не векке, не райдаға ауыстырылады. Өздеріңіз білесіздер, біз әрбір компанияның жобасына кірген кезде век валютасында немесе райда валютасында кіреміз, шарған кезде де сол валютамен шарамыз. Жалпы біздің осы барлық жобаларда жүретін біздің неміз төлеу жүйесі век монетасында немесе райда монетасында болып жатқан көптіздер. Енді осы неде апгрейд жасауға болады. Яғни апгрейд деген қайта инвестициялау. Осы инвестицияның кем дегенде 30%-ын апгрейдін жасауға болады. Енді төртіншісі, сәйкес инвестиция, егер де тарифінен тарифтік несінен асып кетсе, ол автоматты түрде жоғары тарифқа көшеді. Осындай шарттар бар. Осы енді мына біздің
бинардағы отыратын бір ерекшеліктері бұл әрбір таңдалған тарифтің жоспарға сәйкес депозиттің шарттары да тағы да тағайындалған. Жаңа депозиттарды ашудың апталық лимиттері болады. Әр дүйсенбіде лимиттерді жаңарту, бірінші айда аптасында 1 миллион өткеннен кейін осы лимиттердің жаңартуы болады. Тиісті депозитті растаған кезде қолданыстағы рангілердің сақталуы, яғни дәрежеге сәйкес депозит, кем емес инвестиция жасау қажет. Сондай тіркеу кезінде алдыңғы логин мен поштасын көрсетілу дәреже бойынша кабинеттерде тағайындалады. Яғни бәрін почта мен логин арқылы бәрін осы тіркелу жобасында сақтау керек, ол настройкаларында бәрін көрсетіп, жаңағы тиісті рангілерін сақтап, дәрежеден өтуге болады. Әр инвестициямен жасауды, реинвест болсын осыны, және инвестицияның рангілерін көшу дәрежелерін өздеріңіз өсу ретінде осы автоматты түрде кабинеттерінде тағайындалады, көрсетіледі. Бұл бізге жаңартылған, жалпы біз осы сайтта әлі бізге түсініктеме ретінде көрсетілген бізге слайдтар. Сондықтан да жалпы былай айтқанда біз түсіндіріп жатырмыз. Алғашқы қалай болатынын көретін, ең осы 26 мамырда оны да ашып, көріп, ішіндегісін көзімен жеткізіп, сол жердегі нақты жағы сенімді түрінде айтуға болады. Қазіргі таңда мен өзі сайтты көрмегеннен кейін кішкене қобалжып, қалай рангілер болып жатқан бірге жатқанда сенім мен емес, енді өзімнің ішінде қобалжып соны айтып отырғаным, қалай десем, көрмегеннен кейін нақтысын айта алмайтынмын, бірақ осы слайдтағы берілген әрекеттері бойынша сіздерге жеткізіп жатырмын мүмкіндігінше. Енді мына жерде бізде тағы да бір қызықты бинарлық бонус бар. Бұл жаңа кіші өздеріңіз бинар бойынша жұмыс істеген болсаңыздар, көбісі мына жерде командамен жұмыс істеп үйреніп қалған. Мен өзімді айтатын болсам, мен негізі инвестициямен жұмыс істеймін, яғни өзім салып, өзімдегі жаңағы өзімен үйреніп қалған адамын, немесе инвестор болып үйренгенмін. Ал маған осындай жаңағы не әрекет ретінде осы қазақ тілінде түсіндіріп беру несін сұраныс бойынша мен сіздерге түсіндіріп жатырмын. Бинарда мен өзім жұмыс істеген жоқпын. Оның жаңа өзім іштей өткізіп көрмегеннен кейін кішкене қобалжып сенімсізбен айтып отырған шығармын, бірақ сіздерден кешірім сұраймын. Енді мүмкіндігінше мен түсінігім бойынша сіздерге жеткізейін. Бинарлық бонус бар, бұл яғни кіші тармақтан бізде екі тармақ болады. Бірі сол жағында және оң жағында. Кіші тармақтан күнделікті көлемінен 10% түсіп отырады. Яғни сіздердің командаларыңыз өсіп отырғанда әрбір кіші тармақтан жағы 10% сомасын қосқан кезде 10% түсіп отырады. Мен солай түсіндім. Сонан кейін сізде жұмыс істеп тұрғатын депозит болу керек. Одан кейін мына бинарлық бонусты алу үшін әрқайсысы, яғни өзіңізде $500 депозит болу керек. Және екі жақтан сол жағында және оң жағында екі тармақты серіктестеріңізде кем дегенде $500 депозиттері болу керек. Сонда жаңағы сіздердің уже былай айтқанда күнделікті несін жазағанда пайдалы және бонус ретінде сізде 10% түсіп отырады. Одан кейін серіктесін біреу оң жақта, екінші сол жақта. Кем дегенде $500 болса, сонда жаңағы толығымен жаңа бинарлық бонус жұмыс істей бастады және сіздер жаңағы сыйақы ретінде 10% түсіп отырады.
Екінші, лицензия болу керек сол үшін. Лицензия $50 басталады. $50 жаңыз, $50 лицензия болса, жаңыз бинарлық бонусқа баруыңыз жаңыз бірінші шарты орындалады. Яғни он пайыздан алып отырасыз ол лицензия үшін. Лицензия алғаннан кейін $50. Екінші, бізде 4 лицензия бар. Екінші лицензия алсаңыз, мысалы, құны $300 алсаңыз, онда сіздердің жаңы несі рефералдық бонусы басталады. Рефералдық бонус деген, әрбір шақырылған адамнан сізде 5% түсіп отырады. Бірінші деңгейдегі серіктестеріңізден. Яғни, жаңа командаңыз өсіп отыр, ол бинарлық бонус. Және жаңадан қосылған өзіңіз личный неден бірінші деңгейдегі жаңағы нені 5% түсіп отырады. Және мына жерде бір не бар, есептеу жаңағы X3 және X5 деген аспайтын факторлы бар. Яғни бұдан аспау керек болу үшін, яғни барлық толық пайыздарды алу үшін сіздердің депозиттерің осылардан жаңағы X3-тен аспайтындай болу керек. Тағы да не. Үшінші түрі лицензиясы, оның құны $1000. $1000 болғанда, сонда сіздердің жаңағы екінші және екінші деңгейдегі рефералдық бонус алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Мына қараңыздар. Рефералдық бонус сыйақысы екінші лицензиядан басталады. Жаңа айтып кеттім. Бірінші, яғни екінші лицензия бұл $300 алатын болсаңыздар, бірінші деңгейдегі 5% аласыздар да. Ал енді $1000 алатын болсаңыз, бұл үшінші лицензия. Сонда сіздер бірінші деңгейдегі және екінші деңгейдегі серіктестерінен пайыздарды алып отырасыз. Яғни бірінші деңгейдегі бұл 5%, ал екінші деңгейдегі 3%. Сол қоса сіздердің жаңа командаларыңдан рефералдық бонустарыңыз және бинарлық бонустарының екі пайда болады, бонустарының сыйақысы пайдасы болады. Енді төртінші лицензия, бұл мына жерде атауы бойынша мына жерде бір қателік кеткен болған, оның құны $3000, $30000 емес, $3000 бұл мына жердегі жасалған қателіктер, оған кешірім сұраймын. Және бұл лицензия, $3000 лицензия алған кезде бізде бірінші деңгейдегі, екінші деңгейдегі және үшінші деңгейдегі жағы сый ақысын алып отырасыздар. Бірінші деңгейде 5%, екінші деңгейде 3% және үшінші деңгейде 1% сый ақысын алып отырасыздар. Осындай жағы жомартты бинар деген жоба. Барлық лицензиялар 200 күн жұмыс жасайды. Және бинарлық бонус ретке ауыстырылады. Яғни жаңа айтып кеттім, біздің арамыздағы осы ветка компаниядағы жүретін ақшамыз система бойынша, жүйе бойынша жүретін ақшамыз бұл век монетасы. Мына айтып кеттім. Сызықтық бонус, яғни бізде бинарлық бонус, яғни сызықтық бонус деген нелер бар. Сыйақылар бар. Бұл табыс көзі, бірінші табыс көзі. Егерде сіз инвестор ретінде болатын болсаңыздар, және де инвестор өзіңіз депозит ашатын болсаңыздар, бұны ең бірінші неге көрейік, бірінші көз табысымыз бұл айтып кеткендей. Мына тариф бойынша
сіздері стандарт, премиум, немесе максимум. Осы жерден бір пайда көресіздер, иә, бұл әрбір депозит құрғаннан кейін өзінің тарифтік сый ақысы бар, мысалы стандарт түрінде болса 0,18, иә. Осы егерде алатын болсам, премиум болсам 0,19, ол 5001 доллардан басталады. Осыдан бірінші табыс, екінші табыс бұл жаңағы айтып кеткен бинарлық табыс, иә, бинарлық бонус табыс. Үшінші бізде табыс сызықтық табыс болады. Және төртінші табыс бізде, төртінші табыс бұл біздегі ранглар бойынша тағы да бізде табыстар бар, және сый ақылар бар компанияда. Бізде осы жағы табыс ранглер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рангысы бар үлкен-үлкен сыйақылар. Яғни біз үлкен команда құрып жұмыс істейтін болсақ, бізге компания сыйақы беріп отырады. Мына жерде жазу өте кішкене не болып тұр, көрінбейтіндей болып. Так. Осы рангде, егер қарап тұрсаңыз, мына тұрған рангде бірінші партнер бар. Бұл партнер бізде жарамды депозит болу керек. Ранг деген жағы өзінің ең кем дегенде бір 500 доллар болып, одан кейін күніне жағы, егер шарттарының бәрін орындалып, лицензия алып, тармақтарын қосып жұмыс істесе, онда бізде партнер деген атауы күніне 1000 долларға дейін бонус алуы мүмкіндігі бар. Одан кейін жаде деген бұл бізде екінші ранг. Бұның біздің депозитіміз 1000 доллар болу керек, және күніне бұда мынандай шарттар: екі тармақтан, кіші тармақтан, яғни орысша айтқанда правая нога, левая нога дейді. Мысалы кіші тармақ, ең кіші тармақтан несі аумағы жасалған тауар оборот 25000 доллардан болу керек, және кез келген квалификациядағы екі жеке серіктес несі болу керек, квалификациясы болу керек. Сонда жағы жаде деген нені рангын алады. Сыйлығы фианит тас несімен значок дейді ғой, төс белгі фианит тасымен берілген сыйақы болады. Бұл күніне сонда күніне 1500 долларға дейін бонус түседі. Бұл осы рангы жатқаннан кейін жады деген. Сол сияқты аметист, онда өздеріңіз қарайсыздар, иә. Аметист деген бұның депозиті 2000 долларға дейін болу керек. Кіші тармақта айналымы 85000 доллардан, және өзіндегі екі жағы личкасы дейді ғой, екі жады болу керек тармағында, өзінің құрылған командасында екі жады болу керек. Сонда сыйлық вертинус монетасы және аметист төс белгісі беріледі екен. Бұл аметист деген арам. Сол сияқты топаз, сол сияқты сапфир, эмераль, радий, аквамарин, даймонд, блак даймонд деген. Блак даймондты қарасаңыздар, өте үлкен сый ақылары, тек күшті бақылады. Мысалы, 6-шы эмеральдты қарасаңызда сыйлығы, мысалы, 20000 доллар сізге, плюс саяхат, изумруд, көмірді, так, изумрудпен жасалынған эмераль төс белгісі, яғни значок.
радиді қарасаңыздар, жерде бізі өзінің бонусы сыйлық ретінде Mercedes-Benz A200 200 кешіңіздер. Енді үлкен-үлкен сыйақы беріледі, рангылар үшін. Осы үлкен рангылерге жетуге болады. Біздің алдымыздағы көрген бинар бойынша бізді көрдік осы жетістікке жеткен. Мен негізі осы бинардың соңғы жағындағы жабылайын деп емес, уже соңында тоқтатылады деген кезде мен қосылған едім. Сонда былай айтқанда несін бинардың нәрін көрген жоқпын. Енді кринж жатқан кезде тоқтатылып, жаңартылған келесіде мына осы сайт жаңа қосылады. Сол кезде ғана көресіңдер деп, өзім мысалы қазан айына қосылғаннан бері осы бинарды кішкене ғана бір несін алып қалып едім, өзім былай несін көріп, қалай жұмыс істейтінін көріп, өзім көзім жеткен екен. Ал енді үлкен рангтарға енді жобасын жоспарын қоюға әлі несін үлгерген жоқпын. Қазіргі таңда командамен жұмыс істеуге дайынмын. И сондықтан да осыны зерттеуге және үлкен рангілерге жетуге өзіме былай айтқанда мақсат қойып отырмын. Және де сіздерге де осы бинар арқылы үлкен жетістіктерге жетуге жағы тілектеспін. Енді бізде әрбір компанияда промоушнлар болады. Промоушн $1000 депозитте әр жұмыс күнінде бірден ашу мүмкіндігі тек жұмыс күндері есептеледі. Рет минерал төлем болады. Бізде әрбір әрбір сенбі сайын, суббота деп тұрған сияқты болатын. Бізде промоушндар болады. Яғни әрбір қос аспан депозит 1% депозит ашылуы мүмкін, 1%. Сол жерде ретпен немесе райдамен ашуға болады. Бұл депозиттерде 1%-ді тек қана жұмыс күні есептеледі. Бізде демалыс күні сенбі мен жексенбі күні, ол кезде 1% начислять, да, то есть берілмейді. Қазақша қалай начислять етпейді. Сонда 1%-мен жағы бірінші күннен бесінші күнге дейін ала аламыз. Суббота, воскресенье бізде демалыс сияқты болады да, барлық несілген төлемі рет немесе райда төлемінде төлем ашуы, депозитті ашуға болады. Бірақ төлемі райда түрінде болады. Райда түрінде. Енді тағы бір нәрсе айтып кетейін. Барлық лицензиялар, райда монета түрінде ашады. Райда түрінде ашылады. Ал енді депозиттеріңізді рет немесе райда ашылады. Райда түрінде ашуға болады. Бірақ лицензияларды райда түрінде ашылады. Так, ранг туралы өздеріңіз неде чат бойынша туралысыздар. Телеграм чатында өзіңіз ашып естуге болады. Қалай өздеріңіз оқып сол жерде түсінуге болады. Бинар жаңа айтып кеттім, 26 мамыр күні нетіп отыр, жоспарлап отыр. Сондықтан да қазіңіз қандай сұрақтар болса алдындағы аплайн нелерден сұрап, түсініксіз болса түсініп алып, сұрақтарыңыз болса қойып алыңыздар. Және осы жерде сұрақтарыңыз болса мүмкіндігінше мен сұраққа жауап берейін. Чат ашылды деп ойлаймын. Лена, ашсаңыз болады. Чат ашылған ғой деймін. Қандай кімге сұрақтар бар, сұрақ қойсаңыз болады. Сұрақтарыңыз бар болса, сұрақтарыңыз қойыңыздар.
Так. Сенде қандай сұрақтар? Өзіміз жаңа ескертіп кетейін. Біздің ең басты мақсатымыз, біз әрбір жобаны ашқан сайын үлкен біздің мақсатымыз үлкен платформа құру, пазл маркет, яғни біз сол жаққа қарай ұмтылып жатырмыз. Неғұрлым тезірек біздің қоғамымыз, біздің қауымымыз өсетін болса, және әрбір аузында веб деген монета болса, және осы біз жария ретінде серіктестерімізді қосылып жаңадан қосатын болса, тезірек осы пазл маркет деген жобаны ашуға өзімізді тездетеміз, және бізге де жақсы болады. Барлық жаңа құрылған жобаларымыз тездетіп, және біздің осы қойылған мақсаттарымызға жете аламыз. Осы жерде бізде тек қана ақша жағын емес, барлық жағынан мысалы айтқанда тұтынушылар серіктестігі, және мысалы орысша айтқанда предприниматели, иә, біз мына жерде өзіміз бизнесімізді құрастырып жатырмыз. Айтқанда кішігірім болса да өзіміздің платформамызды құрып, өзіміздің капиталымызды құрып, өзіміздің жағы немізді қаржы несін құрып жатырмыз да, өзіміз қаржы кошелегін ашып жатырмыз. Бізге мынандай үлкен-үлкен жақсы мүмкіндіктерді беріп отыр. Мына біздің жағы Авека компаниядағы бинардың веб токен профит деген жаңа жобасы жаңартылған. Кімде қандай сұрақтар бар? Құрметті серіктестер, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Кімге түсінікті болды, кімге түсініксіз болды, мен мүмкіндігінше мүмкіндігінше жеткіздім деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз бар болса, қойыңыздар. Күтіп отырмын. Әдеттегідей бәріне түсінікті, иә? Сұрақтарыңыз бар болса, жақсы болады. Так, қарап отырсам, бәріне түсінікті деп ойлаймын. Иә, сұрақтарыңыз жоқ. Өте тамаша. Сондай күшті қауым бізде. Бәріне түсінікті. Ал енді түсінікті болса, сіздердің рұқсатымен мына вебинарды мен аяқтаймын. Сіздерге көп-көп рахмет. Осы 26-шы мамырға дайындалыңыздар, век валютасын алыңыздар биржадан. Қазіргі таңда өте жақсы баға болып отыр. Райдан алып қойыңыздар, себебі барлық біздің неміз лицензия болсын, депозитіміз осы монеталар арқылы ашылады дейміз. Жарайды, онда рахмет. Қатысқан үшін сіздерге үлкен-үлкен алғыс айтамын. Рахмет. Үлкен-үлкен сіздерге табыстарға жетейік. Бек компаниясының бірге кете берейік. Сонымен аяқтайық. Вебинарда сіздерге рахметін айтамын.